Маңғыстау облысындағы Қошқарата қалдық қоймасын қалпына келтіруге ел қазынасынан 17,5 миллиард теңге бөлінеді. Келер жылдан бастап жұмсалатын қаражат 4 жылда игерілмек. Алдымен жол салынады. Бұдан соң қоймаға кәріздік тазарту құрылғысынан шығатын суды жеткізу үшін арықтар қазылады. Сондай-ақ полигонның ең қауіпті бөлігіне құм төселеді. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің ғалымдары мұнайлы ауданына арнайы барып қажетті сынамалар алған. Нәтижесінде техногенді қалдықтар көмілген қойманы қалпына келтіруді ұйғарды. Басқұдық ауылындағы экологиялық ахуалды тұрақтандыру мақсатында полигонның оңтүстік бөлігіне сексеуіл көшеттері егіліп жатыр. Жалпы аумағы 8 гектардан асатын жасыл желек ұлы көлден ұшып келетін шаң тозаңға тосқауыл болмақ. Эксперименталды түрде 8-2 гектар жерге сексеуіл тұқымдарын егу жоспарланған. Себебі ол жер сор жерлер, сол елді мекенге әсерін азайту үшін сол жұмыстарын бастаған болатын. Бүгінгі таңда сол қорғаныш жақсы көтеріліп, сексеуіл өсіп бастаған. Соған байланысты осы жылы 30 гектар жерге жұмысты жалғасын тапты. Ол облыстық бюджеттен қаражат бөлініп, ұзындығы 3 километр, ені жобамен 80 метр, 100 метрге дейін жасыл қорғаныш аймағы жасалып басталды.